Қайырлы күн, ұлттық арна эфирінде ақпарат студияда Қонысбек Тереғұлы, суд аудармашы Самал Нұрым. Алматыда екі бірдей ауруханаға жарылғыш зат қойылды деген ақпарат тарады. Хабар келіп түсімен қалалық полиция департаментінің арнайы жасағы іске кірісті. Олар шаһардағы жедел шұғыл көмек беру ауруханасы мен нөмірі 4-ші клиникалық емдеу мекемесінде тексеріс жүргізіп, мыңнан астам пациент пен қызметкерді қауіпсіз аумаққа эвакуациялаған. Айта кету керек, жарылғыш зат туралы ақпар бүгін сағат таңғы 9:05 шамасында медициналық мекемелердің электронды поштасына келген. Жалған ақпарат таратқандардың эсетик серліп, қылмыстық іс қозғалады. Бұл ақпарат жалған болып шықты. Нәтижесінде екі медицина мекемелері өз жұмыс орындарына қайта оралып, қазіргі таңда осы суыт хабарды, жалған хабарды таратқан азамат іздестірілу үстінде. Оның іс-әрекеті қылмыстық кодекстің 273-ші бабы бойынша саралануда. Түркістан облысының Шардара ауданында 5 мектептегі мұғалімдердің жалақысын жасырын ұрлаған адамға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Қазір бізбен осы өңірдегі тілшіміз Айнұр Ақбаева тікелей байланысқа шығып тұр. Айнұр, алаяқты қылмысы қалай жасаған, тарқатып айтсаңыз. Қайырлы күн, Қонысбек. Күдікті Алматы қаласының тұрғында, ол сол қалада тұрып ақ интернет арқылы ұрлық жасаған, сөйтіп 76 мұғалімге 26 миллион теңге көлемінде шығын келтірген. Бір іс бухгалтерлік бағдарламасын жетік меңгерген жігіт қомақты соманы өз есепшотына аударып, ойынханаларға жаратқан болып шықты. Алайда ақша есепшотына түскен соң ол күдікке ілініп, Алматы қаласынан ұсталды. Тінту кезінде қалтасынан 1,5 миллион теңгедей табылған. Сондай ақ анасы баласының ақшасы деп 1 миллион 300 мың теңгені полицияға жеткізіп берген. Қазіргі таңда оның үстіне қылмыстық іс қозғалып, сот өтті. Ал күдіктінің өзі 188-ші баптың 4-ші бөлігімен кінәлі деп танылып, оған 5 жылға нақты бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Қазіргі таңда сот үкімі күшіне енген жоқ. Сонымен жалпы 12 миллион теңге ысырап етуіне дер кезінде қолданылған шара арқылы тоқтатылды. Қазіргі таңда ол қаржылардың барлығы мемлекет кірісіне қабылданды. Қазіргі таңда ұстаздарға жалақысы ішінара қайтарылды, қалған сома күдіктіден қосымша өндірілетін болады. Қонысбек, мендегі бар ақпарат осы. Рахмет, Түркістан облысынан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Айнұр Ақбаева. Лауыста құлдыққа түскен қазақстандықтың елге оралуына сыртқы істер министрлігі көмектесіп жатыр. Отандасымыз Әнел Бермағанбетова 19 тамыз күні сол елдегі консулмен байланысқа шығып, өзінің жағдайын айтқан. Министрлік өкілдері қазір қазақстанды қызға еш қауіп төніп тұрмағанын, ол дипломаттарымен және өз туыстарымен үнемі байланыста екенін айтты. Еске салайық, жұмыс берушілер Әнел Бермағанбетованы алдап әкеліп, Лауыс елінде күштеп ұстап отырғанын әлеуметтік желілер жазған еді. Алабай адамға шапты оқиға кеше таңертең Павлодар қаласының қақ ортасында болған. Тайыншадай төбеттің шабуылынан екі адам зардап шекті. Көзіне түскен көшедегі адамдарды жәукемдеп тастағысы келіп, жұлынған төбетті тапаншамен атып тоқтатуға тура келген. Аялдамаға жете бергенде полиция уазигі кесек көлденеңінен тұра қалды. Сол кезде шабаланып тұрған итті көрдім. Маған қарай атылмақ ниетте болды. Сол кезде полиция қызметкері мені көлігіне отырғызуға әрекеттенді. Ал төбет айбат шегіп, оны жұлмалауға кірісті. Полиция қызметкері қару қолданды. Қабаған итке таланған полиция қызметкеріне дәрігерлік көмек берілді. Ал оқ тиіп жараланған төбеттің соншалықты неден құтырғанын ветеринар мамандар анықтап жатыр. Біздің қызметкер Макаров тапаншасын қолданып, екі рет оқ атқан. Иттері ветеринарлық қызметке тапсырылды. Қазір иесін іздестіріп жатырмыз. Дәл осы төбетке таланған тағы бір ер адам бізге арыз түсірді. Қарағандылық полицейлер қызыл кітапқа енгізілген жануарлардың 700-ден астам мүйізін тәркіледі. Ұлытау облысы Жаңарқа ауданына қарасты Қызылжар елді мекенінде соңғы бірнеше жыл ішінде екі өңір аумағында киік атумен айналысқан қылмыстық топ мүшелері ұсталды. Олар мүйіздерді Қытайға жөнелту мақсатында оңтүстік өңірге сатып отырған. Тергеу барысында мүйіздің бір келісін 80 мыңнан 100 мыңға сатқаны анықталды. Қазіргі таңда қылмыстық топтың 3 мүшесі ұсталып, қалған 3-үне іздеу жарияланды. Барлығы 150 келі, яғни
732 дана киік мүйізі тәркіленді. Сонымен бірге күдіктілерден таразы, пышақ, тіркелмеген қару және автомото техникалынған. Бұл жайт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Әлем жаңалықтары, Украинаның Киев, Харков және өзгеде ірі қалаларында тамыздың 23-ден бастап 25-не дейін жаппай іс-шаралар өткізуге тыйым салынды. Осы аптада ел тәуелсіздік күнін атап өтеді. Украина президенті Владимир Зеленский мереке кезінде Ресей шабуылды күшейтуі мүмкін екенін ескертті. Сол себепті жоғарыда аталған қалаларда коменданттық сағат енгізілген. Бұл күндері тұрғындарға қоғамдық орындарға баруға, көшеде жаяу немесе көлікпен жүруге тыйым салынады. Айта кетсек, Ресей мен Украина арасындағы қарулы қақтығыстың жүріп жатқанына 6 ай болды. Еуропада табиғи газ бағасы шарықтап кетті. Бұған ресейлік Газпромның көгілдір отынын тасымалын 3 күнге толықтай тоқтату туралы шешімі себеп. Компания тамыздың 31 мен қыркүйектің 2-сіне деген солтүстік ағын бір құбырына жөндеу жұмыстарын жүргізетінін хабарлады. Бұл жаңалықтан кейін Еуропа елдерінде 1000 текше метр табиғи газдың бағасы 2700 долларға жетті. Сарапшылардың болжамынша жөндеу жұмыстары басталғанда баға 3000 доллардан асуы мүмкін. Техникалық қызмет көрсету аяқталғаннан кейін «Газпром» Германияға тәулігіне 33 миллион текше метр газ жіберуді жалғастыратынын мәлімдетті. Ел жаңалықтары, Шығыс Қазақстан облысының полицейлері есірткі жеткізуге қатысы бар қылмыстық топтың жолын кесу үшін арнайы операция өткізді. Нәтижесінде бір келіге жуық синтетикалық есірткіні Өскемен қаласына келмек болған 35 жастағы алматылық ұсталды. Қаскөй күдікке ілінбес үшін өзімен бірге жолға жұбайын да алып шыққан. Ал біраз уақыттан соң операция барысында қылмыстық топтың екінші қатысушысы да қолға түсті. 29 жастағы ер адамнан 2000 дозаға тең 600 грамм синтетикалық есірткі табылды. Сонымен бірге есірткіге қарсы күрес жұмысы Ақтөбе қаласының 24 жастағы тұрғынын ұстаумен аяқталды. Одан құрамында жарты келден астам альпа ПВА психотроптық сұйықтығы бар 5 пластикалық ыдыс тәркіленді. Алматыда үйінің ауласында есірткі өсірген тұрғын ұсталды. 27 жастағы азаматтың үйін тінту кезінде 24 келі марихуана тәркіленді. Сондай-ақ ауласынан 6 түп қара сора табылды. Осы факт бойынша Қылмыстық кодекстің 297-ші бабы 1-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалы басталды. Күдікті қамауға алынды. Діни лидерлер қауіпсіз әлемді жақтайды. Әлемдік және дәстүрлік діндер көшбасшыларының съезі рухани үн қатысу алаңы. Алматыдағы Нұр Мүбәрәк университетінің ректоры осындай пікірде. Оның сөзінше, елордада өтетін ауқымды жиын халықаралық қайшылықты қарым-қатынастың жақсы ахуалға бет бұруына оң әсер етеді. Мухаммад аш-Шахад съезд өзінің дінаралық диалогтағы орнын қалыптастыра білгеніне сенімді. Бүгінде әлемде ислам дініне қатысты теріс пиғыл мен түрлі көзқарас қалыптасқан. Алайда қоғам өзге бағыттағы дін ұстанушыларды ажырата білуі қажет. Осы мәселелердің дұрыс реттелуін діни институттар қадағалауы қажет. Ал әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезіне Рим папасының келуі үлкен мәртебе. Жиында біраз түйткілді сұраққа жауап табылады деген ойдамын. Қостанай облысында ұстаз жолы Орынбаев мектебі деген атаумен ғылыми танымдық экспедиция өтіп жатыр. Шара Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойы аясында ұйымдастырылған. Экспедицияға Меңдіқара өңірдің өлкетанушылары мен білім саласының өкілдері қатысып жатыр. Қостанай қаласы Ахмет Байтұрсынұлының ұстаздық еткен 3-ші мекені, бірақ оның бұл жаққа қай жылы ауысып келгені жайлы нақты мәлімет жоқ. Бір белгілісі, ұлы ағартушы болыстық мектептен кейін Орынбаев мектебінде ұстаздық еткен. Ол жерде мұғалім бола жүріп 1897 жылы Қостанай қаласында ауылдық бастауыш мектептерге жедел түрде мұғалімдер даярлау мақсатында ашылған педагогикалық сыныпта ұстаздық еткен. Экспедицияның мақсаты ғылыми ортаға беймәлім болып келген Орынбаев мектебі мен педагогикалық сыныптың тарихи мән-маңызын арттыру. Орынбаев мектебі және Қостанай педагогикалық сыныбы бұл Ахмет Байтұрсынұлының биографиясында бұрын соңды беймәлім болып келген деректер. Кеңес дәуірдің кезінде педтехникум аталды. Кейінірек 1939 жылы Қостанай мұғалімдер мектебі институты құрылды. Демек, қазіргі Қостанай мемлекеттік университетінің түп бастауы Қостанай педагогикалық сыныбында жатыр деп айтуға толық негіз бар.
Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Ақпараттың ендігі шығарылымы 20:00-де. Біздің жаңалықтарды Телеграм арнасынан да оқи жүріңіз. Армардақ тағайын студияда Кенжина Арай, назарларыңызға 23 тамыз, сейсенбіге арналған ауа райы болжамын ұсынамын. Солтүстікте жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, Петропавлда күндіз 20, түнде 5 градус жылы. Қостанайда ауа температурасы күндіз 0-24, түнде 7 градус жоғары. Көкшетау мен Павлодарда күндіз плюс 19, түнде Көкшетауда 6, Павлодарда 9 градус жылы. Орталықта да күн ала бұлтты, Қарағандыда сынап бағанасы күндіз 19, түнде 6 градус жылыны көрсетеді. Жезқазғанда термометр бағаны күндіз 0-24, түнде 12 градус жоғары. Семейде күндіз 19, түнде 7 градус жылы, Өскеменде күндіз плюс 22, түнде плюс 5. Оралда күндіз 33 градус ыстық, түнде 19 градус жылы. Атырауда ауа температурасы күндіз 0-32, түнде 17 градус жоғары. Ақтөбеде күндіз плюс 27, түнде плюс 11. Ақтауда күн ашық, күндіз 32 градус ыстық, түнде 23 градус жылы. Оңтүстікке қарай ойсақ, Талдықорғанда күндіз 27 градус ыстық, түнде 8 градус жылы. Қонаевта күн ашық, ауа температурасы күндіз 0-31, түнде 15 градус жоғары. Қызылордада да күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 29, түнде плюс 15 градусты көрсетеді. Түркістан мен Таразда көшпелі бұлт шығады. Түркістанда күндіз 29 градус ыстық, түнде 14 градус жылы. Таразда термометр бағаны күндіз 27 градус ыстықта, түнде 9 градус жылыны көрсетеді. Мегаполистерге келетін болсақ, Шымкентте күн ала бұлтты, күндіз плюс 28, түнде плюс 14, Алматыда күн ашық, күндіз 29 градус ыстық, түнде 15 градус жылы. Нұр-Сұлтанда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 0-16, түнде 4 градус жоғары. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.